Амансыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студия Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда жылыту маусымы белгіленген ереже бойынша жұмыс жасауда. Бүгінде өңірдегі барлық жылу стансаларында 37 қазандықтан жылу таралып жатыр. Отандық туркомпаниялар ішкі туризмді дамытуға мықтап кіріспек. Қарағанды облысының туризм индустриясы мен қонақ үй бизнесі өкілдеріне арналған 8 қырлы сарыарқа бизнес кластері өтті. Бала күнінде беті күйіп қалған Арман Абилдинді емдету үшін қайырымдылық концерт өткізілді. Аталмыш шара қарағандылық жастардың бастамасы мен жергілікті өнерпаздардың қолдауымен ұйымдастырылды. Қарағандыда жылыту маусымы белгіленген ереже бойынша жұмыс жасауда. Бүгінде өңірдегі барлық жылу стансаларында 37 қазандықтан жылу тарап жатыр. Қосымша отын қоры мен жылыту қазандықтары да бар. Алайда Теміртаудағы нөмірі 2-ші жылу электр орталығының жылыту қазандығын әлі жөнделіп жатқанына облыс әкімі ескерту айтты. Сала басшыларының пікірінше, облысымыздың барлық жылу электр орталығында отын қор жеткілікті. Қазірде жұмыс атқарып тұрған 37 қазандық пен 30 турбинаға қосымша, резервте 12 қазандық пен 1 турбинада дайын тұр. Облыста жалпы 67 қазандық пен 735 автономды жылытатын құрылғылар іске қосылған. Жөндеу жұмыстары да кестеге сай атқарылуда. ArcelorMittal Теміртау компаниясының 2-ші жылу электр орталығы тиісті ереже бойынша жұмыс атқаруда. Жөндеу шаралар кесте бойынша жүргізіліп жатыр. Қарашаның 14-інде монтаж жұмыстарының бәрі аяқталуы тиіс. Сала басшылары Теміртаудағы жөнделіп жатқан жылыту қазандығының мерзімінен кешігіп қосылуы мүмкін екенін айтуда. Ал жөндеу жұмыстары қарашаның 14-інде аяқталуы тиіс болған. Дегенмен жылыту қазандығын толық іске қосу үшін 3-4 күн күтуге тура келеді екен. Облыс әкімі жақында суық күндер басталатындықтан жөндеу жұмыстарының кешеуілдегеніне сынын да ескертті. Смотрите, и Энергонадзор, вы тоже понесете ответственность. Сатолий Валерьевич, Бегимов, я предупреждаю. Облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупаның айтуынша, жөндеу жұмыстарын аяқтауда алдыңғы мерзімдер кейінге шегерілген. Дегенмен қалалар мен аудандарда ұсақ-түйек мәселелер шығып жатыр. Оның бәрі кезегімен жөнделуде дейді. Зачастую у нас проблемы сейчас до сих пор появляются на внутридомовых разводках, и там тоже оперативно совместно с КСК эти вопросы решаются. Жиын барысында облыс әкімі қарашаның 17-сінде 2-ші жылу электр орталығында ArcelorMittal Теміртау компаниясының басшыларымен жиналыс өтетін, сол кезде барлық жасалған жұмыстарды өз көзімен көретінін де атап өтті. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал отандық туркомпаниялар ішкі туризмді дамытуға мықтап кіріспек. Осыған орай 1-ші рет Қарағанды облысының туризм индустриясы мен қонақ үй бизнесі өкілдеріне арналған 8 қырлы сарыарқа бизнес түскасы өтті. Онда Ұлытау, Бұйратау, Қарлақ, Қарқаралы, Балқаш сынды негізгі туристік объектілер ұсынылды. Кездесуге Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Алмас Айдаров, сондай-ақ инвесторлар, мемлекеттік құрылымдар мен қоғам қайраткерлері және туристік бизнестің 100 өкілі қатысты. Мұндай отырыс топ-менеджерлермен бизнес өкілдерінің танысып, қарым-қатынасын нығайтуға мүмкіндік береді. Әрі тренингтің жаңа және тиімді форматы болып табылады. Аталмыш шараны Қарағанды облысының әкімдігі мен Атамекен облыстық кәсіпкерлер палатасының қолдауымен Орталық Қазақстанның туризм, мейрамхана, қонақ үй және қолөнер қауымдастығы ұйымдастырды. Сондай-ақ облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров қатысушыларды құттықтай отырып, Қарағанды облысының үлкен әлеуетке ие екенін атап өтті. Ең алдымен барлықтарыңызды құттықтағым келеді. Және белсен түрде қатысуға келіп отырғандарыңыз үшін алғысымды білдіремін. Облысымыз үлкен дегенмен де туризм жағына келетін болсақ, жылдан жылға даму үстінде әрі қарай да жұмыс істеу керек. Осы мәселені талқылап, сол үшін де бірігіп жаңа бір идеялар болсын, жоба болсын, бірге ақылдасып шешу керек. Туристік бизнестің 100 өкілі кездесуді негізгі қатысушылары болды. Олардың қатарында Бұйратау ұлттық паркінің өкілдері де бар. Олар көпшілікке өздерінің презентация бағдарламаларын ұсынды. Аталмыш саябақ Орталық Қазақстанда маралдарды өсіруге арналған жалғыз бақ. Бізде маралдарды өсіруге арналған жалғыз бақ бар. Біздің бағыт экотуризмге арналады. Сонда қызыл кітапқа енген жануарларды да көруге болады. Бізге көбінесе табиғат аясында қыдыруды жақсы көретін туристер келеді. Жылдан жылға саяхатшылар саны артуда.
Скерлік кездесудың басты мақсаты Қарағанды облысындағы ішкі туризмді қалыптастыру және дамыту болып табылады. Сондай-ақ мемлекеттік орган инвесторлар туристік нарықтағы серіктестіктермен біргіп тиімді жұмыс атқару. Тағы айта кету керек, Астанада халықаралық экспо көрмесінен кейін отандық ішкі туризмге деген қызығушылық біршама артқан. Бүгін бізде туристер демалатын Қарағанды облысында жақсы-жақсы жерлеріміз бар. Сол жерлерді бүгін мынау көптеген турбизнес саласының қызметкерлеріне көрсетіп, сол кісілерге мынау Ұлытау өңірі, Қарқаралы, Бүйретау мынау паркіміз бар. Сол жерлердің барлығын бүгін тарту етеміз осы көпшілікке. Бүгінгі таңда шетелде Қазақстан дипломатия мен сыртқы саясатын арқасында танымал. Әлемнің көптеген елдерінің тұрғындары біздің елімізге қызығушылық танытуда. Ендігі жұмыс туристік индустрияда, яғни қонақтарға ең қызықты және бірегей бағыттарды сынуға жет. 2010 жылы саммит өтті. Одан кейін Азияда, Универсиада, Экспо көрмесі осында ірі жобалар Қазақстанды тануға мол үлесін қосты. Осының арқасында әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары біз туралы жаза бастады. Бизнес өкілдері, туристер қызығушылық танытты. Ендігі жұмыс туроператорларда, яғни осы толқында әрі қарай дамыту керек. Басты мәселе ақпараттың жеткізілмеуі. Сол жағынан да көптеген жұмыстар атқаруға жет. Ағымдағы жылды мамыр айында Қарағанды облысының кәсіпкерлер палатасында Орталық Қазақстанның туризм, мейрамхана, қонақ үй және қолөнер қауымдастығы құрылған болатын. Бүгінде ассоциацияда 170-ден астам адам бар. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балық аулау кезінде қауіпсіздік талаптарын сақтамау салдарынан ағымдағы жылы Қарағанды облысында екі адам суға кеткен. Осыған орай облыс бойынша төтенше жағдайлар департаменті балық аулау әуесқойларын қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Бұндай жағдайда шағын өлшемді кемемен балық аулау кезінде қарапайым ережелерді сақтау керек. Атап айтқанда өзіңізбен бірге медициналық құрал жабдықтар, құтқару жилеті, жылы киім сондай-ақ міндетті түрде хабарлау құралы болуы қажет. Советы рыбакам в зимний период. Балықшыларға балық аулау кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтауға кеңес беремін. Аулауға шыққан жағдайда туған туыстарыңызға хабарлап кеткендеріңізді сұраймын. Сондай-ақ қай жерге баратыныңызды және қай уақытта қашан келетініңізді де айтып кетіңіз. Сонымен қатар ұялы телефон нөмірін де қалдырыңыз. Ең бастысы ауа райын бақылауда ұстау керек. Құтқарушылар егер дауыл ескертуін алған болсаңыз, балық аулауға бармауды ескертеді. Сондай-ақ төтенше жағдай кезінде 112 нөмірі бойынша құтқару қызметіне хабарласыңыз. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алаш Орда үкіметінің құрылғанына 100 жыл толуына орай қоғамдық ұйым өкілдері деректі фильм түсірмек. Туынды «Алаш жолы» деген атпен жарыққа шығатын болады. Деректі фильмді түсіру мақсатында авторлар еліміздің бірқатар аймақтарындағы музейлермен танысып үлгерген. Аталмыш фильмнің идеясын Адырна ұлттық этнографиялық бірлестігінің директоры Арман Әубәкір мен Халықаралық көшпенділер атамұрасы қоғамдық қорының президенті Батыржан Сейдомар бірлесіп ойластырған. Экспедицияның мақсаты Қазақстанның бірқатар музейлерін аралап, алаш қайраткерлері жайлы құнды деректер жинақтау. 30 қазан күні Алматы қаласына бастау алған түсірілім тобы шаһарымыздағы облыстық тарихи-өлкетану мұражайында да болып қайтты. Ендігі кезекте қоғамдық ұйым өкілдері ғылыми-зерттеу экспедициясын Жезқазған қаласындағы музейде жалғастырмақ. Өзіміз енді тікелей алаш танушы емес, біз осы қоғамдық ұйым саласында жүрген адамдармыз, қоғам ұлттық салт-дәстүрімізді бәрін насихаттауға осындай жұмыс істеп жүрген әртүрлі конференциялар, шаралар ұйымдастырамыз Алматыда. Бірақ осы алаш тақырыбы бойынша жағы өзіміздің бір жағы білімімізді арттырып, ғылыми өзіміздің танымдық түсінігімізді арттыру, сонымен қатар жорып өткен жолдың нәтижесі бойынша біз жаңағыдай деректі фильм жасайын деп отырмыз. Алаш жолы деген сапарнамалық деректі фильм. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайында алаш қайраткерлеріне арналған екі бөлме бар. Мұнда Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Әлихан Бөкейханов сынды қазақ зиялылары жайлы құнды деректер мол. Бұдан бөлек сол кезінде қолданылған тапанша, мылтық және телефон да бар. Жазу машинкасы орналастырылған. Осы машинкалар арқылы жаңағы Мағжан Жұмабаевтың Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деген үндеуі жарияланып жатты. Оян Қазақ, Маса деп аталатын жаңағы Ахмет Байтұрсыновтардың осындай бүкіл қазақ халқына жазылған үндеулері осы машиналар арқылы жазылды.
Тунды 22-ші қараша күні Алматы қаласында өтетін Алаш Ордай ұлттығы ие және дін мәселелері атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияға 20 минуттық деректі фильм ретінде ұсынылмақ. Ал барша қазақстандықтар ақпан айының басында ғана тамашалай алатын болады. Сапарнамалық деректі фильмнің ұзақтығы көрермендер үшін 40-50 минуттан аспайды. Сондай-ақ ұйымдастырушылардың айтуынша, туындыны болашақта орыс тіліне аудару жоспарлануда. Айдана Неспай, Жасулан Мақылбек, Тастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Бала күнінде беті күйіп қалған Арман Абилдинді емдету үшін қайырымдылық концерт өткізілді. Аталмыш шара қарағандылық жастардың бастамасы мен жергілікті өнерпаздардың қолдауымен ұйымдастырылды. Арман 13 жаста, бүгінде Майқұдықтағы психикалық дамуы тежелген балаларға арналған нөмір 3-ші мектеп-интернатта 6-шы сыныпта оқиды. Қайырымдылық концертіне Саят Әбдіғали, Сержан Мұсайын, Дидар Қамиев, Ержан Базарбеков сияқты көпшілікке танымал өнерлік қауым атсалысты. Концертке келе алмағандар қаржылайда көмек көрсетті. Жерлестерінің жағдайына алаңдаған қарағандылықтар бірі сценарий жаз, бірі кешті жүргізіп, ән айтып би билеп, қолдан келген көмектерін жасады. Кеншілер мәдениет сарайының басшылары залды тегін берген. Қиналған жанға мезгілінде жәрдем беруге сәлде болса үлесіміз тисе, ол да үлкен қуаныш дейді. Концертті ұйымдастырушылардың бірі белгілі эстрада әншісі Амангелді Ахметжан. Бұл жалпы мұсылманның ұлттық жандарға көмек беруі, бұл әрбір мұсылманның міндеті. Осы Қарағандының белсенді азаматтары және осы өнерпаздардың қолдауымен бүгінгі концерт өтіп отыр. Бұл енді концерт түскен қаражат Арманның денсаулығын жақсартуға мүмкіндік жасауға кішкене болсын біздің үлесіміз деп жасалып жатқан шара. Баланың анасы Маржан Күлдің пікірінше, Арман отбасындағы 7 баланың 6-шысы. Ойын баласы 5 жасында қазандағы ыстық майға денесінің 54% күйіп қалған. Жасөспірімнің өзі денесі өскен сайын кеудесіндегі дерті де асқына түсуде. Арман 8 жылдан бері осы ауруымен алысып келеді. Дәрігерлер енді бұдан әрі емделмесе, миға, өкпеге, өзге ағза мүшелеріне кеселдің жайылып кететінін айтқан. Өткенде ғана осы дерттің салдарынан құлағына әрең толып кетіп, қаламыздағы балалар ауруханасында жатып шығыпты. Ендігі үміт қайырымды жандармен дәрігерлерде дейді. Бетін желке жағын көтереміз дейді, болмайды дейді, аузы бәрі ашылып бара жатыр, бұл қайтсе де өкпеге суық дейді, бір оның көзге етіп бара жатыр, тартып, бір жаққа қара қисая берсе болмайды, кейін бұған әгі пластический операция жасалмауы мүмкін, қиын болады дейді, қазір түзетпесе. Соны қазір түзету керек, мына желке жағын түзету керек бірінші, одан көзін, аузын түзету керек деп отыр. Арманның ұстазы Гүлжан Тәжекеева оқушы жайында республикалық ақпарат құралдарына да хабарласып шығарған. Айтуынша, сабаққа үлгерімі де өте жақсы екен. Қазіргі таңда Каспи банктен есеп шот ашылып, көпшілік осы шотқа қаржы аударуда. Бүгінде Арманның құжаттары жиналып, Алматыдағы арнайы клиникада ота жасату көзделуде. Жергілікті өнерпаздардың қолдауымен қайырымдылық концертін ұйымдастырған Қарағанды мемлекеттік университетінің магистранты Марал Дадиеваға, жерлесіміз журналист Керім Аянқызына, басқа да көмек қолын созған жандарға Арманның ата-анасы үлкен алғысын білдіруде. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Түркияның туристік шахары Анталиядан өткен 9-шы халықаралық білім олимпиадасының шәкірттеріміз жеңіспен оралды. Біздің елді қосқанда білім додасына Ресей, Түркіменстан, Украина және Әзербайжан сынды елдерден жалпы саны 500-ден аса үздік оқушылар атсалысқан. 6 күнге созылған сайыс 11 пән түрінен өтті. Медальдармен және кубоктармен оралған жеңімпаздарды ұстаздар мен оқушылар гүл шоқтарымен қарсы алды. Шахарымыздың номер 92-ші гимназияның оқушылары өздерінің озат екендерін тағы бір мәрте дәлелдеді. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын халықаралық білім олимпиадасына биыл 10 оқушы қатысты. Үздік шәкірттеріміз 13 жүлделі орынды қанжығаларына байлап келген.
Бұл өте қуанышты жағдай біз үшін. Бұл оқушының, ата-ананың, мұғалімнің бірлескен іс-әрекетінің арқасында болып жатырған нәтиже деп білеміз. Пәндерден физика, биология, ағылшын тілі, жаратылыстану бағытындағы пәндерден де басқа географиядан орындар бар. Өте қуаныштымыз. Физика пәнінен бірінші орын, географиядан үшінші орын. Бұл номер 92 гимназияның 11 сынып оқушысы Ботагөз Рүстемованың биылғы жылғы халықаралық білім сайысында еленген жүлделі орындары. Олимпиадаға тыңғылықты дайындықпен барған Ботагөз өзі де мектеп оқушылары да бірнеше жүлделі орындармен оралатына сенген. Бүгінгі таңда осындай жетістіктерге жетуіміз ұстаздарымыздың арқасы, дейді Ботагөз. Осы олимпиадаға 11 мемлекеттен 500-ге жуық бала қатысты, және әр бала өзінің білім деңгейін көрсете білді, және әр бала осы олимпиададан жақсы әсер алып қайтты. Логикалық сұрақтар дейді ғой, ентіда келетін көмек болатын жаңағы қиын сұрақтар болды. 11-ші сынып оқушысы Жансая Ибраева да Анталияда өткен 9-ші халықаралық білім додасына қатысты. Жыл сайын қатысатын Жансая биылғы жылы география пәнінен бірінші орынды иеленген. Гимназияның ұстаздары мен оқушыларымен қатар Жансаяның анасы Марал Ибраева да жүлдегерлерді күтіп алу үшін мектепке арнайы келген. Қуанышында шек жоқ ана балаларға жоғары білім беріп отырған ұстаздарға алғысын білдірді. Біздің балаларымызға ие болып барып келген Құндыз Серековнаға мың да бір рахметіміз. Балаларымызға ел көрсетіп, жер көрсетіп, өздерін білімдерін танытып, өстіп мемлекеттік международный не дейді, олимпиада дейді. Сол қаншама халыққа біздің Қазақстанымыздың елін балаларын таныстырып көрсетіп келгеніне мың да бір қуаныштымыз. Балалар біздің болашағымыз, ол біздің бәйтерегіміз, балаларымыз. Биылғы жылғы халықаралық білім сайысында номер 92 гимназияның биология пәнінің мұғалімі Құндыз Балапанова 10 баланы алып барған. Жеңімпаздар арасында 4-ші, 5-ші, 6-ші, 9-ші және 11-ші сынып оқушылары бар. Құндыз Балапанованың айтуынша ТМД елдерінен келіп сайысқа қатысқан барлық оқушы өте білімді. Қарағандыдағы номер 92 гимназияның оқушылары да өздерінің осал емес екендерін көрсетіп жүлделі орындарды иеленген. Бұл бір күндік, екі күндік дайындық емес, ол бірнеше жылдың дайындығы. Біздің 92-ші гимназияның мұғалімдері үнемі жылда-жылда жаңағы осы оқушыларды дайындап, осы біздің гимназия мұғалімдерінің арқасында, білімнің арқасында осындай жүздері орынға жеттік. Дәстүрге айналған халықаралық білім додасына номер 92-ші гимназияның оқушылары жыл сайын қатысады. Ұстаздар мен оқушылар кез келген пәнге тыңғылықты дайындалып, қоржындарын жүлделі орындарға толтыруды әдетке айналдырған. Осылайша аталмыш гимназия ұжымы еліміздің даңқын асқақтатуға өз үлестерін қосуда. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. 8-9 қараша күндері Қарағанды су компаниясы су құбырларына жөндеу жұмыстарын жүргізеді. Осыған орай қаламыздың кей аудандарында ауыз су беру уақытша тоқтатылады. Атап айтса, 8-ші қараша күні Жаңақала, Михайловка, Ақта және Кирзаводта су болмайды. Ал 9-ші қараша күні ауыз су оңтүстік шығыс ауданының Гүлдер 1-2 аудандары мен Мұқанов көшесінің 57-ші үйінен 59-ші үйіне дейін тоқтатылады. Қарағанды су компаниясы уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін тұрғындардан алдын ала кешірім сұрап, бір тәулікке жетерлік ауыз су қорын жинап алуға кеңес береді. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүріңіз.